Бұл тойхананың есігін ашу үшін арнайы мамандарды шақыруға тура келді. Мониторинг топ өкілдері ішке кіргені сол, ал ондағылар бір-біріне тілек айтып жатыр. Жан сақтау бөлімі, ал бұл жаппай мерекені ұйымдастырудың салдары. Реанимация бөлімінің дәрігерлері күндіз-түні науқастар мен жауапсыз адамдардың өмірі үшін күресіп жатыр. Ал бұл тойхана иелері есікті өздері ашты. Сөздерінше, бұл заң бұзушылық емес. Карантиндік шектеулер бар кезінде құрылыс жұмыстарын жүргізуді жөн санапты. Әл-Фараби ауданының әкімі кезекті рейдке шықты. Бүгін ешқандай заң бұзушылық байқалмады. Көптеген тойханалар жабық тұр. Мониторингтік топ тек мейрамханаларда ғана емес, сонымен қатар сауда орталықтары мен кафелерді де тексереді. Жыл басынан бері 31172 объекті тексерілген. Оның 442-сіне кемшіліктерге байланысты айыппұл салынған. Жалпы жыл басынан бері салынған айыппұл 31 миллионнан астам сумманы құрайды. Бір аптаның өзінде жалпы 980 объекті тексеріліп, 22-сіне айыппұл салынды. Соңғы күндері коронавирус жұқтырғандардың саны азайды. Алайда мониторингтік топ тексеру жұмыстарын тоқтатпаймыз деп отыр. Себебі эпидахуалды ушықтырып алмауымыз керек. Ал тәртіп бұзушылар айыппұл арқылай тегер ескерту мен айыппұлды елемеген мекемелер болса, сот шешімімен уақытша жабылады.